Жахандану заманына қадам басқан қазақ қоғамының алдында тұрған сара жол келешекке дұрыс қадам басу. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың «Болашаққа бағдар» рухани жаңғыру мақаласында біріншіден қазақ тілін біртіндеп латын әліпбиіне көшіру жұмыстарын бастауымыз керек. Біз бұл мәселеге неғұрлым дәйектілік қажеттігін терең түсініп, байыппен қарап келеміз және оған кірісуге тәуелсіздік алғаннан бері мұқият дайындалдық деп айтқан еді. Күллі қазақ халқы білетіндей 1929 жылғы 7 тамызда КСРО орталық атқару комитеті мен КСРО халық комиссарлары кеңесінің президиумы латындандырылған жаңа әліпби бір тұтас түркі алфавитін енгізу туралы қаулы қабылдады. Латын әліпбиінің негізінде жасалған жазу үлгісі 1929 жылдан 1940 жылға дейін қолданылып, кейін кириллицаға ауыстырылды. 1940 жылғы 13 қарашада қазақ жазуын латындандырылған әліпбиден орыс графикасы негізіндегі жаңа әліпбиге көшіру туралы заң қабылданды. Тәуелсіздік алғалы жазу мәселесі көп ғалымдардың сүзгісінен өтіп, бүгінде әліпбиімізді латын графикасы негізінде жасалған әліпбиге көшіру ісін жұртшылық бірауыздан қолдадық. Қазіргі уақытта аталмыш киелі істің жай-жапсары өңірде қалай өркендеп жатқандығын білу үшін біз қалалық тілдерді оқыту орталығының директоры Гүлдана Алмұханқызымен тікелей байланысқа шығып отырмыз. Сәлеметсіз бе, Гүлдана Алмұханқызы? «Болашаққа бағдар» рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласының жарық көргеніне биыл 2 жыл толып отыр. Осы 2 жылда ұлттық құндылығымыз қаншалықты жаңғырды? Жалпы ұрандатып атқарған қызмет қаншалықты ақталды? Рухани жаңғыру «Болашаққа бағдар» бағдарламасы аясында жасалып жатқан жұмыстар өте көлемді. 2 жыл ішінде, мысалы, біздің Көкшетау қаласы бойынша айтатын болсақ, Көкшетау қаласында ең бастысы, бірінші, халықтың тұрмыс жағдайының жақсаруы. Халықты баспанамен қамтамасыз ету бағдарламасы аясында қаламызда көптеген көпқабатты үйлер бой көтеріп жатыр. Сонымен қатар балабақшалар, емханалар, мектептер, сауда орталықтары, тағы да сол сияқты көптеген халыққа қызмет көрсететін ғимараттар бой көтерді. Қаламыз жылдан жылға дамып, көркейіп келе жатыр. Міне осының барлығы осы бағдарлама аясында жасалып жатқан игі істер. Онымен қоса 2 жылдың ішінде Қазақстан халқы өзінің көне тарихын қайтадан көтеріп, жоғалтқан құндылықтарымызды, салт-дәстүрімізді қайтадан жаңғыртып жатырмыз. Мәдениет, өнер, білім, мысалы, тағы да сол сияқты халықтың жаңағы бойында бар қасиеттері оянып, бүгінгі күнде халқымыз өзге елдермен қабырғасы тең, терезесі тең, қабырғасы бекем ел болып келе жатыр. 2 жылдың ішінде осы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қазақ әліпбиін латын негізді әліпбиге көшіру жаңағы бағытында жұмыстар жасалып жатыр. Бүгінгі таңда латын әліпбиіне көшу мәселесі әлі күнге қызу талқыға түсуде. Латын әліпбиіне көшу біздегі білім беру процесіне болсын, басқа да салаларға болсын қаншалықты өзгешеліктер әкеле алады? Қазақ әліпбиінің латын негізді графикаға көшудің негізгі жаңағы қажеттілігі бұл біздің тілімізді қоғамдастықта бар басқа тілдерге жақындастыру болып табылатын. Сондықтан егер тарихқа тереңірек үңілетін болсақ, бұл латын графикасы біздің жаңағы өткен уақытымызда 1929 жыл мен 40 жылдар аралығында қолданыста болған. Біздің білуіміз бойынша мынау тарихта қазақ даласында жазудың өркениеті ең бастысы, мысалы, көне түркі жазуынан басталса, одан кейін барып араб жаңағы жазуы 8-20 ғасырлар аралығында өркендеп дамыды. Енді 1912 жыл мен 29 жылдар аралығында төте жазу, бұл Ахмет Байтұрсыновтың төте жазуы қолданыста болса, 29 жылы Сталиннің бұйрығымен жаңағы түркі тілдес халықтары латын графикасына көшкен болатын. Алайда бұл әрине ол кездегі саясатқа ұнаған жоқ. Сол себепті 40 жылы кирилл қарпын негізінде жасалған қазақ әліпбиіне көшкен болатынбыз. Енді бүгінгі күні мінекей тәуелсіздік алғанымызға 27 жылдан астам уақыт өтті. Сол уақыт ішінде халқымыздың рухани байлығы жаңғырғанымен бірге қатар тілімізде жаңғыруы тиісті. Біз басқа түркі тілдес елдерге еліктеу емес, өзіміздің тілімізде бар дыбыстарға әліпбиімізді шақтау, соған келтіру, мінекей осы мақсатта жаңа әліпби түзілді.
жаңа әліпбидің бір ерекшелігі, мысалы, біз бүгінгі күні бекіген әліпбиде 32 әріп бар. Бұл 32 дыбыс қазақ тіліне тән, қазақ тілінің жаңағы табиғатында бар тән дыбыстар. Сондықтан 42 дыбыстың тілімізге жарамсыз, тілімізге жаңағыдай бөтен дыбыстары жойылды. Мен тіл маманы ретінде былай деп айтар едім. Бүгінгі күні біздің міне орталығымыз осы 2 жылдың ішінде 1000-ға жуық іс-шара өткіздік. Латын графикасын насихаттау, латын графикасын таныту мақсатында. Сол өткізген іс-шаралардың барысында көзіміз жеткені, бұл біздің халқымыз латын әліпбиін тез, жылдам, жеңіл меңгеріп кетуге даяр екенін көрдік. Себебі ағылшын тілін, неміс тілін оқыған, мысалы, орта буындағы ересектерді алатын болсақ, олардың жаңағы әріптерді таңбалап, жылдам тез үйренуіне мүмкіндігі бар екенін көріп отырсақ, ал бүгінгі жас буын, олар ағылшын тілін меңгеріп жатқаннан кейін, оларға тіпті жеңіл. Енді бүгінгі күнгі қолымызда бар жаңағы әліпбидің емле ережесі жаңағы әзірленіп ұсынылды. Ол әлі де сынақтан өтіп жатыр. Елдің үлкен талқысына түсіп жатыр. Себебі расында да шикі жерлері бар, қолайсыз жерлері бар. Оның барлығы мен ойлаймын, осы тәжірибеден өткеннен кейін қайтадан өңделіп, түзетулер енгізілетіні сөзсіз. Кезең-кезеңмен латын қарпіне көшуісі қолға алынып, жұмыстар легі қарқын ала бастаған мәлім. Осы жолда қандай қиындықтар күтілуде және оның түйткілі қалай шешілмек? Енді бұл латын әліпбиін түзген кезде әлемде бізден бұрын көшкен, мысалы, көршілес елдердің тәжірибесіне үңіліп қарайтын болсақ, мысалы, Өзбекстанда осы әліпбидің өзі 6 рет реформаға ұшыраған екен. Мен ойлаймын, көш түзе, жүре түзеледі. Әрине, қиындықтар болмай тұрмайды, себебі бір жаңағы үйренген қалыптан екінші қалыпқа көшу ол оңай емес. Бірақ ең бастысы бұл өзіміздің ана тілімізді, мемлекеттік тілді дейік, мемлекеттік тілді жетік білу. Егер мемлекеттік тілді жетік білмесе, іс қағаз жүргізуде латын таңбасы мен таңбалауда өте жаңағыдай қиындықтар туындайтыны сөзсіз. Бірінші кедергі осы. Екінші кедергі бұл жергілікті жерлерде, жұмыс орындарында талаптың қойылуы және мектеп жасындағы балалардың оқытуда латын графикасына басым уақыт берілуі деп берілсе деп ойлаймын. Себебі жаңағы мысалы кез келген шара істің басы оның бірінші қалаған фундаментінде деп білеміз. Енді 2025 жылға дейін іс қағаз да, бүкіл басылымдар да, оқулықтар да латын таңбасымен таңбаланып жазылады деген жаңа тапсырма берілді. Сондықтан оны халық болып қолдағаннан кейін сондай кереметте жаңағы өтелмейтін белестер болмайды деп ойлаймын. Тілдерді оқыту орталығының маманы ретінде қазіргі уақытта өңірімізде осы бағытта жасалып және алдағы уақытта жоспарланып жатқан жұмыстар легімен бөлісе кетсеңіз. Көкшетау қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің жанындағы тілдерді оқыту орталығы мемлекеттік тілді және ағылшын тілін оқытумен айналысамыз. Біздің орталығымызда оқитын барлық мемлекеттік қызметкерлер, бюджеттік мекемелердің мамандары және қала тұрғындары үшін тегін оқытуға арналған орталық. Осы 2 жылдың ішінде біздің орталығымыз 1000-ға жуық іс-шараға қатысты және ұйымдастырды деп айтып кеттім. Енді оның ішінде ең бастысы әліпби бекіген кезден бастап алдымен бірінші әрине ұстаздарды даярлау керек болды, таныстыру керек болды. Сондықтан біздің өзіміздің орталығымызда әдістемелік жұмыстар бірден басталып кеткен болатын. Бұл көз жаттықтыру, қол жаттықтыру жұмыстары болды. Одан кейін жазып жаңағы оқып дағдылану жұмыстарын жүргіздік. Енді сонымен қатар біздің оқытушыларымыз сабақ беретін барлық мекемелерде аптасына 2 рет әр сабақтың басында латын графикасына көз жаттықтыру, қол жаттықтыру жұмыстарын жүргізді. Бұл біздің орталығымызда 45 топ бар. 45 топта 1100 адам оқиды.
осы қызметкерлер қала тұрғындарының барлығы да латын графикасында таңбалап, жазып, үйренуді бастап кеткенін айтады. Қала бойынша қоғамдық жаңағы халық көп жиналатын орталықтар, әрине сауда орталықтары. Біздің тілдерді дамыту бөлімі, тілдерді оқыту бөлімі және мәдениет бөлімі бірлесе отырып, үлкен жаңа көлемді акциялар өткіземіз. Бұл акцияларда латын графикасында жазу, латын графикасын жаңағы әліпбиді тану, мінекей насихаттау жұмыстарын жүргіземіз. Оны ойын түрінде өткіздік және осы жылы мінекей жастар жылына орай үлкен жаңағы музыкалық жаңағы мәдени шаралармен қоса өткіздік. Бұл жаңағы 100-ден астам домбырашылардың қатысуымен, 100-ден астам бишілердің қатысуымен өткен флешмобтарға қоса латын әліпбиін насихаттау жұмысын жүргіздік. Сонымен қатар жаңағы мемлекеттік және үлкен кәсіп мемлекеттік мекемелермен үлкен кәсіпорындарда жаңағыдай кездесулер өткізіп, таныстыру, насихаттау жұмыстарын жүргіздік. Біздің қаламыздың тұрғындары, қызметкерлері, мектеп жасындағы оқушылары, жоғарғы сынып оқушылары мен студенттері жалпы халықтық тектонусқа белсене қатысқанын танытты. Бізге мысалы жаңағы 3000 адам жоспарланып отырса, барлығы жаңағыдай белсене қатысып, жақсы нәтижелерін таныта білді. Бұл дағы біздің жаңағы азаматтық белсенділігімізді танытып отыр. Енді өткізген шараларымыздың ішінде үлкен семинарлар, конференциялар, жаңағы мекемелердің аудармашы, кадр бөлімдерінің мамандарымен жаңадай таныстыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Құрметті Гүлдана Әлмұханқызы, ұлттық жаңғыруымызда басты рөлге ие латын қарпінің халыққа тигізер пайдасы мен оның көпшілік біле бермейтін қырлары жайлы берген салихалы сұхбатыңызға алғыс білдіреміз. Кеңес пішкен тон келте болмайды. Көзін жұмып, латынға тобеті ауысқан елдердің қалай қиналғанын көзіміз көріп, көкейге тоқыдық. Басты шарт тілдің үндестік заңын, дыбыстық мағыналық құрылымын, буын мен тасымал жігі мен сөйлеу ырғағын бұзбау. Осы аталғандарды жіті бақылап, барынша сараптап шешім қабылдадық. Ендігі белес оның оң нәтиже беруін күту. Құрметті көрермендер, бүгінгі хабарымыз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.